Францияның бұрынғы президенті Николя Саркозиге өкілеттілігін асыра пайдаланды деп ресми айып тағылды. Оның жеке қорғаушысына да дәл осында кінә артылуда. Егер Саркозидің айыпты екені дәлелденсе, 10 жыл бас бостандығынан айырылып, 200 мың евро айыппұл төлеуі мүмкін. Экс-президент Париж маңындағы Нантер қаласындағы полиция бөлімшесінде 15 сағат бойы тергелді. Францияның сот органдары елдің бұрынғы басшысын алғаш рет қамауға алып отыр.